Алматы облысында 11 жастағы бала соқыр шегеде жасалған отадан кейін жағдайы күрт нашарлап жарымжан болып қалған. Ата-анасы дәрігерлерді айыптаса, ақ халаттылар қолдан келгенді жасадық деп ақталады. Ал мен сырым келмейді, қайналам осымен. Арбір сырым келсе, не базарға сұяқа барым кезде барамын. Сұрысы яуам намен сүргенде. 11 жастағы Бағдаулеттің балы арманы асыр салып ойнау, қатарларымен бірге мектепке бару, ең ақыры кішкене енесін құшақтап сүйу. Бір жыл бұрын соқыр шегіне ота жасалып, арты үлкен жан қиналысына ұласыпты. Шек жолдары бөлініп, дәретке отыру мұң болған қазір, бүйіріндегі арнайы қапшыққа үлкен дәреті жиналады. Ойнағым келеді деп жылайды, менің жаныма бәрі батады. Бұның шырылдаған дауысы айтып отырмын, әбіреу стомасы беті менің жұдырығымдай болып шығып кеткен кезде, сіздер көрсеңіз, күн бұлтта шырылдағанда жанымды қойырға жер таппай, маналген демедіру салым кетанап берем, шамамын кеген дәрілерім осы. Бағдаулет көп балалы отбасында екінші бала, ең кішісі бір жасар. Бір жылдан бері әкесі жұмыссыз, анасы ел аралап көмек сұрайды. Тапқаны дәрі-дәрмекке. Бағдаулетке бір күнде 20-30 мың теңге жұмсалады екен, ал отбасының жағдайы тым нашар. Кез келген көмекке мұқтаж. Түнде ұйқы жоқ. Іздеймін бір алаң қолындасын екен түсіндім. Брат айт, жалындым, айт, маман алып балыңдаршы осы баламды. Науқас баланың ауруы анықталмай, ұзақ уақыт кетіпті. Сондықтан біресе жұқпалы аурулар ауруханасына, біресе облыстық балалар ауруханасына жөнелтілген. Ең соңында Республикалық педиатрия институты мамандары ота жасап, баланың бүйірінен дәрет шығатын саңылау жасапты. Алғашқы ота жасаған аудандық аурухана мамандары қолдан келгенді істедік дейді. Баланың жағдайы жақсарар деген үміттеміз. Қазір үлкен дәретке бару, терісі бүліну сияқты қолайсыздықтар бар. Егер біз білмеген, түсінбеген жайт болса, науқасты бірден облыстық ауруханаға жөнелтеміз. Бұл жолы да біздің дәрігерлер солай шешті. Сырқат асқынған Бағдаулет Қаскелен қалалық жұқпалы аурулар ауруханасында үш рет жатқан. Ата-анасының айтуынша бұл жерден де науқастың диагнозын дәл қоятын бірде бір маман табылмапты. Бүгінде емдеу мекемесі тарапынан тілшілермен тілдесетін ешқандай құлық байқалмады. Ал балас үшін бәйек болған ана Бағдаулеттің келесі отасына құжаттар әзірлеуде. Жарас Ниязбек, Думан Сүлейменов, Информбюро 31 арна, Алматы облысы.